Қайырлы түн оқырман. Ақтөре қызғанып Әсемге сөз салайын деп жатқан секілді. Әдемі ұсыныс жасайтын жерге келіп балаша бір ұялып отыр. Әсем келе ме, жоқ па белгісіз. Себебі күні кеше қатысушы болып келген еді қосылайыққа. Үміткер күтіп, жаңа ара қатынасқа дайын екенін айтқан еді. Ақтөре шамдары жарқыраған шатырда жалғыз отыр. Қала төменде тіршілігін жалғастырып жатса да, дәл қазір оның ойы бір жерде ғана Әсемде. Барлығы мінсіз болуы керек еді. Әдемі орын, гүлдер, әуен. Бірақ Ақтөре дәл қазір өзін мүлде басқа күйде ұстап отыр. Балаша ұялша. Қолындағы жүзікті тығып отыр ма, көрсетпеді. Әсем келеді ме, жоқ па белгісіз. Толпамыз біз. Сидеть на толпа, вот сөз ойлаймыз. Сөз сол ойлатыр, короче. Вы это ожидали? Нет, конечно. Кеше ғана ол қосылайыққа қатысушы болып келген еді. Үміткер күтіп, жаңа қарым-қатынасқа дайын екенін айтқан. Ақтөре осы ойды есіне алғанда жүрегінде қызғаныш оты қайта маздап кетті. Ол басқа адаммен жаңа бастама жасауға дайын ба? Бұл сұраққа жауап іздеуден шаршады. Ең дұрысы, барлығын өз орнына қою. Ақтөре терең тыныс алып отырған секілді. Егер Әсем келсе, бәрін айтады. Егер келмесе демек, бұл да бір белгі. Бәлкім келеді. Бәлкім келмейді. Бірақ маңыздысы, осы сәт, осы ойлар, осы мүмкіндік. Қандай шешім болса да бәрі өз ретімен болары анық. Ақтөре жай ғана аспанға қарап, жымиып қойды. Ал көрерменнің пікірін көрейік. Әсемді жазғырмаңдар. Ақтөре 2023 жылы Әсемге сырға салып қойып, 2 жыл бойы үйленбей, талтандап жүр ғой. Сырға салған соң тойды белгілеп, үйлену керек қой. Жылқым бар, сиырым бар деп мақтанғанда керемет. Диана басқарғанда талай рет пакетпен құрта келіп жүрді ғой. Ақтөре Әсемге кеп шытындайды дейсіздер. Жақсы болды, обалы жоқ. Әсем сырғасын салдыртып алып, тұрмысқа шықпаймын деп айтпаған болар. 32-дегі Ақтөреге енді жас қыз келмейді де, сақа жігітке қыздар қарамайды да. Әсем, қызым, өзіңмен қатарлас жігіт тауып, бақытты болып кет. Ақтөре ырбандап, ыржалаңдап 40-қа дейін үйленбей жүре берсін. Осы екеуі неге үйленбей жүрді? Екі жақтың да жағдайы жақсы, ештеңеден таршылық көріп отырған жоқ. Ақтөренің де, Әсемнің де отбасылары дұрыс, жағдайлары бар. Ақша жетпейді дейін десең, Ақтөренің үйі бар, өзі де жаман табыс таппайды. Жұмқа мамасы да өте керемет, ақылды адамдар. Бірақ неге 2 жыл өтті, ал той болмады? Бірдеңе болғаны анық. Бәлкім, сырт көзге көрінбейтін, тек екеуінің ғана білетін бір шешілмеген мәселесі бар шығар. Қарапайым келіспеушілік пе, әлде тереңірек бір түсініспеушілік пе, оны тек өздері ғана біледі. Сонша уақыт бірге болып, соңында 2 жаққа кетудің де бір себебі болуы керек. Бірақ бұл сұрақтың нақты жауабын тек Ақтөре мен Әсем ғана бере алады.